Assalamu alaikum kurmetti boksiyer kavim. Mineki, kezekti. Serbiyanın Belgrad qalasında dasturlu xalqaralıq turnirlerin biri öz märesine jetti. Bokstan Kazakstan'da ulttık kurama 13 salmaq derecesinde 13 bokşını sayısqa qatıstırgan bolatın. Neticesinde bir kümüs 6 kola medalga iyelik etken Kazakstan kurama komandasımen sizlerdi tanıstırıp öteyin. 48 kelde Ernar Karap, 54 kelde Aldamjar Bekzat, 57 kelde salmaq derecesinde Serikbay Asılcan, 60 kelde Bibarış Şeksen, 71 kelde salmaq derecesinde Darhan Düsenbay және де 75 келі салмақ дәрежесінде Армат Арманұлы деген боксшыларымыз бұл турнирдің қола жүлдегері атанды. Ал бұл турнирдің күміс жүлдегері болып ақтық бәсекеден іркілмей жеткен Ержан Жомарт ақтық бәсекеде жергілікті сербиялық боксшыны біраз ұпай санымен жеңгеннің өзінде төрешілердің бүйрегі жергілікті боксшыға бұйырған екен. Осылайша Ержан бұл турнирдің күміс жүлдегері атанды. Ерлер құрамасынан бөлек әйелдер құрамасы да бұл турнирде бақ сынаған болатын. Бұл туралы менде толық мәлімет жоқ, бірақ әйелдер құрамасы қоржындарында бір алтын медаль бар екенін білем. Ол алтын медальдің иегері атыраулық боксшы Назым Ишанованың қоржынында. Назым ақтық бәсекеге дейін іркілмей жетіп, ақтық бәсекеде өзінің отандасы Сания Сұлтанқызына қарсы жекпе-жекте жеңіске жеткен екен. Және де бұл турнирдің күміс жүлдегері болып 66 келі салмақ дәрежесінде олимпиада ойындарының қола жүлдегері Дариға Шакимова және де 63 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсететін Назым Ишанованың туған сіңлісі Ақтан Ишанова да бұл турнирдің күміс жүлдегері атанды. Қазақ бокс жасасын, баршаңызға сәттілік!